Тақырыпты студияда әрі қарай талқылаймыз. Бүгін қонағымыз Сызғанов атындағы ұлттық ғылыми хирургия орталығының бауыр және ұйқы безі хирургия және бауыр трансплантациясы бөлімшесінің меңгерушісі Мақсат Досханов. Мақсат мырза, студиямыз қош келдіңіз. Қайырлы таң. Рахмет. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Саламатсыздар, құрметті қайырлы таң. Жүргізушілер. Біз енді әдеттегідей сақтық шараларын сақтап отырмыз, қолымызды бе. Сіздердің мекемелеріңізде бұл енді аса қатты сақталатын шығар бізге қарағанда. Қалып тұрады. Мақсат аға, қараңызша, Қазақстанда трансплантология мәселесі қандай деңгейде? Трансплантация деңгейі Қазақстан бойынша қазіргі кезде оның бірнеше бағыттары бар. Айта кететін болсақ, ол трансплантация ол туыстан, туыстық трансплантация, туыстардан донорларды қолдану ретінде ары қарай жалғастыру және де мәйіттерден. Мысалы ала кететін болсақ, бауыр және бүйрек туыстардан ала алатын болсақ, ал қалған мүшелер, мысалы үшін жүрек, өкпе, ол туыстардан алу өте қиын. Соған байланысты ол тек қана мәйіттік донорлардан алынып жасалынатын ота болғандықтан. Соған байланысты екі жолды айтып кетуге болады. Бұл туыстарға байланысты дамитын трансплантация, екінші және мәйіттік. Екі бағдарлама, жаңағы туыстық органдарды қолдану, екіншісі мәйіттік органдарды қолдану. И екі жаққа қарай бөлініп кетеді. Қазіргі кезде туыстық бауыр, туыстық ағза ауыстыру бағдарламасы жақсы дамып келе жатыр. Барлық мамандар бар, барлық шаралар бар, және де жасалатын мекемелер жеткілікті. Барлығы жасалып жатыр, қолдан кейінші. Ал мәйіттік жаңағы трансплантация, мәйіттік донорлардан алып жасалынатын трансплантация қазіргі соңғы екі жыл бойынша қарқыны өте төмендеп кетті. Не себеп? Себебі мәйіттік донорлардың саны азаюына байланысты, және де өзгерістерге соңғы екі жылда көптеген өзгерістер болатыр, заңдар өзгері болатыр, және де бірнеше дәрігерлерді осы трансплантация бойынша сотта әрекеттер жүріп жатыр. Соған байланысты мәйіттік донорлық трансплантациялау азайып кетті. Мысал үшін айтатын болсақ, қазіргі кезге дейін 2012-ден 2020-ға дейін 160 бүйрек трансплантациялау жасалды, мәйіттік жолмен 50-ге жуық бауыр трансплантациясы, және де 80-ге жуық жүрек трансплантациясы, және де өкпе 15 шақты жасалынды. Ары қарай жақсы даму үшін осы жолды дамытсақ өте жақсы болар еді. Себебі мәйіттік трансплантация кезінде ол екі адам ауру адам. Біреуі өлетін науқас, оған қандай ем әрекет жасама бәрі ол 4-5 күнің үшінде өлет. Екіншісі өлейін деп жатқан адам, егер оған ағза салынса, ол ары қарай өмір сүреді, және де жалпы ортаға, қоғамды ортаға қайтып оралады. Соны біз өзіміз түсініп, соны қолдау көрсетсек, біз ары қарай Қазақстанда мәйіттік трансплантацияны дамытуға өте жақсы үлесіміз қосқан болар едік. Және де қосып айтады кететін болсақ, біз осы жақын арада онлайн анкетирование жүргіздік. Қазақстанның әр облысында, әр регионында біз онлайн анкетирование жүргіздік. Қазақстанның азаматтарының қаншалықты мәйіттік донорға дайын екендігін. Ішінде бірнеше сұрақтар болды. Қазақстанда ота ағза трансплантация салынатын, жасалмайтын білетіндер, білмейтіндер. Содан кейін заңды білетіндер, білмейтіндер. Және мәйіттік трансплантация қарсылықтар, қарсы еместер. Одан кейін біз тағы да түсіндірдік. Бір мәйіттік адам 5-6 адамды құтқара алатын. Өліп кетіп жатып, бірақ басқа адамдарды құтқара алатын. Содан кейін тағы да сұрадық. Соған байланысты біздің нәтиже бойынша, Қазақстан бойынша 35%-ға жуығы ғана келіседі. 55
процент пайызы қайшы келеді, қарама қарсы. Қалған 10 пайызы күмәнді. Екі ойлы. Күмәнданат. Жаңа қарсы болғандардың ішінде біз тағы не үшін қарсы боласың деп оны да сұрақ қойдық. Оның көбісі жаңағы дінге байланысты. Дінге байланысты біз қарсымыз. Бірақ Қазақстанда дін бойынша, егер көп молдалардың барлығы бар Қазақстанның несі бойынша, егер адам өліп баратып біреуге көмектесетін болса, ол дінге қарсы болмайды. Сауап. Соған байланысты, мен қазақстандықтардың несі бойынша, көбісі әлі ақпарат жақсы алынбаған деп есептеймін. Енді қараңызшы, жалпы елімізде қанша азамат дәл қазір бауыр трансплантациясы отасына кезекте тұр? Қазіргі кезде соңғы статистика бойынша 500-ге жуық адам мұқтаж етеді бауыр трансплантациясын. Олар ішіндегі науқастардың, олардың туысқан донорлары жоқ. Туысқан донорлары болатын болса, олар очередьте тұрмайды. Олар туысқан донорларын жаңағы тексеріп, қалай мүмкіндік болады, біз тез жасап береміз. Енді Мақсат Мырза, жаңа сіз екі донорлық трансплантация туралы айтып жатсыз, енді туысқандық жаңағы және мәйіттік дедіңіз. Жалпы енді бұл туысқандық жасалған кезде оның бір сол мүше жаңағы туысқан ретінде болғаннан кейін қалыптасып кете ма, жаңағы қабылдай ма деген сияқты? Ағза оны қабылдай ма, тез қабылдай ма? Ондай айырмашылық бар ма, әлде ондай нәрсе әсерлемей ма? Бауыр қатты иммунологиялық қатты күресті жүргізбейді. Соған байланысты ол туысқандық, болмаса мәйіттік деп ажыратуға жаңағы нәтижелері де әртүрлі болады екеуінің. Бірақ именно иммунологиялық жағынан екеуінде қатты өзгерістер болмайды. Себебі бауыр қатты иммунологиялық қарама-қайшылық көрсетпейді. Туысқандықтың өзінің жақсы жақтары бар, жаман жақтары бар. Мәйіттіктің өзінің жақсы жақтары бар, жаман жақтары. Туысқан екенін деп әсер етпейді ол. Мәйіттікті күту керек. Мәйіттікті рұқсатын болғанда, егер мәйіттік донорлар көп болса, ол жақсы. Мысалы үшін Белоруссия мемлекетінде өте жақсы дамыған, и донорларының саны өте көп. Мен де армандайтын, сол Белоруссия мемлекетіндегі де, Қазақстанда да сондай донорлар өте көп болса. Енді біз не үшін бауыр туралы әңгіме айтып жатырмыз, себебі бауыр операциясы өте қиын деп естіп жатамыз. Қалай жасалады жалпы операция? Трансплантацияларының арасындағы ең қиын ота бұл бауыр. Бауыр трансплантациясы, оның ішіндегі жаңағы туыстық. 70%-ға дейін, егер туыстық трансплантацияны алатын болса, донордан 70%-ға дейін аламыз. 70%-дан асып кетпесе, онда біз алуымыз болады. Егер 30%-дан төмен қалатын болса донорға, онда ол донор бола алмайды. Соған оның жаңағы тамырлар дейміз ғой, тамырлар өте жіңішке болады. Кейде біз микроскоп қолданамыз, кейде ана үлкен кететін бинокулярды қолданып, соған байланысты жасауға тура келеді. Енді екі адамның өмірі, жаңағы реципиенттің өмірі ол ауру адам, екі адамның өмірі. Ал донор ол сау адам. Сау адам ертең сау болып ортамызға келу керек. Соған байланысты өте күрделі. Ота және тамырлар өте кішкентай болады. Жаңағы реципиентті жаңағы алатын толық бауырын алып тасталады. Толық бауыр алып тасталған жерге жаңағы алынған, донордан алынған бауырдың бір бөлігін сол жаққа салып, соны тігіп орналастырамыз. Сол кезде барлық қан тамырлар жұмыс істеу керек, және өт жолы деген бар, ол өт жолы жұмыс істеу керек. Қорқынышты бір жағынан қызық. Тағы бір білгенге отыр, Мақсат Мырза, енді донор болған жаңа бауырын берген адам дейік, азамат дейік, ол жалпы келешекте қалай бір әсер бола ма ағзасына? Бұрынғыдай өмір сүріп кетеді ма? Бұрынғыдай өмір сүріп к
кетпейтін болмаса, біз жасалмайтын едік. Сол тол қорына келет, екі апта, үш аптаның ішінде, соған байланысты. Сәл операциядан кейін қиындықтар болады, ауру сезімі. Бірақ арғарай қалпына қайтадан келеді. Үлкен ота болған кейін, қалпына келеді. Но үлкен ота болғандықтан, жаңағы асқынулар болуына, көп уақыт дренажбен жүруге уақытына, трубкамен жүруге, және де қайталама операция болуына біз алдын ала айтып түсіндіреміз. Көп рахмет, Мақсат аға, біздің уақытымыз шектеулі, сізбен әлі де көп әңгіме айтқымыз келіп отыр. Иә, өте қызықты тақырып. Ал келгеніңізге рахмет, сізге сәттілік тілейміз.